Жаныңның өзің түсінбейтін иттігінен жақының түгіл өзің мезі болдың ба? Қасыңдағылармен қалау, құрмет, сыйластықты құртып жүрген жаныңның іріңді жарасы сыздаған сайын, өмірің қиындап, тіршілігің сүреңсізденіп, өміріңе де, өзіңе де не болғанын білмей жүрсің бе? Елге көрсетуге ұялатын әдеттеріңмен тырнақшаның ішіндегі мінезіңді қалтаңа салып алуға, не оны мойындауға, немесе қоюға әлің келмей, әбден мезі болдың ба? Бұрын өткізген, қазірде өткізіп жатқан қателіктеріңе жауапкершілік алуға көкбеттігің жібермей, әбден шаршадың ба? Қайда барсаң қоғамның тек жаман жағын сөйлеу әдетің айналды ма? Бұны жылдар өте қайталап жүріп, одан өзің де мезі боп кеттің ба? Жұрт көзіне керемет боп көрінгенмен артыңның белгілі тұстарын түзете алмай, әуре боп, қайда барарыңды біле алмай жүрсең, бұл қара көлеңкеңнен өзіңнен бұрын қасыңдағылар безет. Ал енді өзіңді қайда барарыңды білмей, қолда-аяққа тоқтамай жүрсең, жетер жеріңе жеткенің сол, түртіп қалса жарылайын деп тұрсың деген сөз. Онда кешіктірме, емдел, қашанғы иттеніп жүріп өмір сүресің. Өмір онсыз да қысқа, терапияға, сеансқа кел. Бұл психологиялық мәтін тыңдап отырғанда шымбайыңа тисе, немесе бір жерің бүлк ете қалса, қандай да бір ашу, ыза көтерілсе, болмаса бойыңды алапат кезіп, қандай да бір қарсылық сезімі болса, жаныңды маманға қаратарсың. Аурусың демеспін, бірақ тиіп тұрған бір шиқан сенде де бар шығар. Мүмкін.